көшпенділер ойындарын көреміз деп сырттан қонақтар келе жатыр. Ал біздің дайындығымыз қалай? Баяндайық. Астана іргесінде аумағы 10 гектарды алатын этноауыл бой көтерді. Бұған қоса ірі спорттық нысандар жөндеуден өтіп қолданысқа берілген. Қазір қызу дайындық жүріп жатыр. Әріптесім Аслан Қаженов осы жұмыстарды көріп, жарыс алаңдарынан эксклюзив кадрлар жинап қайтты. Көрейік. Дүниежүзілік көшпенділер ойындарының ресми ашылу салтанаты 8 қыркүйекте өтеді. Яғни өте аз уақыт қалды. Ал жарыс болатын алаңдарда әлі де қызу қарбалас. Дайындық жұмыстары ойдағыдай жүріп жатыр. Және барлық нысан белгіленген мерзімде қолданысқа беріледі дейді арнайы дирекция басшысының орынбасары Мұратбек Қыпшақбаев. Бізге енді бүгін керегі мына инфрақұрылымы. Біраз дайындалдық. Анда мысалы матчтардың өзі Алматыда өтіп жатыр қазір. Астана Арена стадионы бар, Алау мұз сарайын тағы қайсы? Велотрек бола ма? Жоқ, велотрек жоқ. Жекпе-жек сарайында міндетті түрде болады. Сосын жеңіл атлетика манежі қосылды ма? Қосылды. Ол жерде аккредитациялық орталық болып бекітілді. Мысалы біз әуежайдан күтіп алған бүкіл делегацияны бірінші біздің аппаратын жаңағы объектіміз сол аккредитациялық орталық, сол жерден жаңағы аккредитациядан өтіп ары қарай қонақ үйлерге тасымалдайтын боламыз. Сосын мына жер ғой негізгі, біз тұрған жер. Негізгі осы Ип қазанат ат шабары, өздеріңізде білесіз, талай өзің көріп жүрдің ғой, кезінде ғана мынау бірақ трибуна болатын, 2600 ғана орны бар. Қазір осы дүниежүзілік көшпенділер ойындарына байланысты 10 000 көрермені бар. Мәссаған, 10 000 бар мына жерде. 10 000. Екі ғанат, одай ғана уақытша, анау көріңіз уақытша жаңағы отыратын, көрермендер отыратын, анау уақытша көрермендер отыратын осындай трибуналар. Кейін жинауға болады. Кейін жинауға болады. Сондықтан да 10 000 көрермені бар. Осындай халықаралық стандарттарға сай, міне қазір өздеріңіз көріп жатсыздар, анау бәйге спортына арналған алаңшаны онда күрделі жөндеуден өткізді, кеңейтті, жаңағы стандарттарға сай қылып ұзартылды. Көкпар алаңшасын өздеріңіз көріп тұрсыздар. Орталықта ортасына алып келіп, онда жаңадан толуын жаңадан соқты. Енді қазір біздің жаңағы жігіттеріміз осы жерге жаңағы разметкалар деді ғой, бөлу қай шеңбердің разметкаларын, қазандық қай жерде тұрады, орталық шеңберді қай жерде, соның бәрін ертең дүйсенбіден бастап уже кіріседі осы жерге толығымен көкпар алаңшасын дайындауға. Көкпар бәйге, көкпар бәйге, жоқ, көкпар бәйге, көкбөрі спорт осы жерде өтеді. Спорт түрі. Спорт түрі. Садақ ату міне оң жағымызда тұр, осы ғимараттың ар жағында. Осы бір алаң ғой, бәрі біріктіріп отыр, иә. Бәрі алаң, осы жерде 4 спорт түрі осы жерде өтеді деп айтсақ болады. Қалған спорт түрлері мынау қасымызда жаңа өздеріңіз қазір көреміз, үлкен 10 гектар жерде этноауыл соғылып жатыр. Сол этноауылда жамбы ату, теңгелу, аударыспақ және алыптар сайысы сол алаңда өтетін болады. Сонда ол алаңдарда аударыспақ пен жаңағы алыптар сайысының алаңы дайын деп айтсақ болады. Енді ішкі безендендіру жұмыстары дейсің ғой, сондай жұмыстары қалды. Төрешілер отыратын шатерлар, сондайларды қойсақ ол жер толығымен дайын. Жаңағы жамбы ату мен теңгелу алаңшасы кішкене бізге федерация тарапынан өтініш болды, ескертулер болды. Анау құмның төсердің алдында кішкене ірі тастарды астына қойған екен, соның бәрін қазір ауыстырып жаңадан сол ірі тастарды жоғарыға шықпайтындай қылып сондай жұмыстар жүріп жатыр. Мына жерде құмды да бөлек құм мынау, мен анда жүріп көрдім. Иә, құмды бөлек. Қалай жабыспайды? Жабыспайтын. Соның бәрі ол федерацияның талаптары, мысалға мынау бәйге федерацияның талаптары, көкпар федерация талаптары өздері нақты осы мамандары келіп осы дүние істеп жатқаннан кейін мынау стандарттарға сай қылып кезінде болды. Өзімде экспат өткен кезде жаңағы қысқа басқа құмдарды төсеуге салып сондай жұмыстар болған. Қазір нақты өздеріңіз көріп тұрсыз қандай үлкен жұмыстар жүріп жатыр. Үлгеріп жатырмыз. Үлгеріп жатырмыз. Ешқандай проблема жоқ, инфрақұрылымның құрылысы барысында. Ешқандай проблема жоқ. Енді этноауылда қазір кішкене ауа райының қолайсыздығына байланысты кішкене кішкене жұмыстар тоқтап жатыр, бірақ өзім бәрі істетеді деп бізде олар бірінші қыркүйекке дейін жаңағы бітіріп тапсыру керек, олар тапсырып береміз деп тұр. Мынау ғимарат оң жағымыздағы болмады ғой бұрын. Бұл жерде? Иә, бұл жерде міне өздеріңіз көргендей, бұл қазір жаңадан соғылған ғимарат. Енді үлкен қонақтар күтіледі деп жоспарланып отыр. Мемлекет басшылары, мемлекет басшылары, мәртебелі меймандар дейсіз ғой, міне арнайы орындықтары бар екен. Жоғарында да дәл осындай ма? Жоғарында дәл осындай, үлкен, бұдан да енді жақсырақ. Сондықтан да үлкен осы екі қабатты. Арғы жағында да отыр, көрдіңіз ғой орындықтар. Иә, енді үлкен көп қонақтар күтіледі деп отырып қой, келеді деп отырып, сондықтан да осындай ғимараттарымыз, керемет ғимараттарымыз. Бұл жердің есігі жабулы, енді арнайы күзет қызметтерінің бақылауында дейсіз ғой, енді. Дұрыс айтасыз, онда.
Біз енді қазір сол арғымақ, мынау спорт кешені, жабық кешен ғой. Мына жерде қазір аттар тұр, дайындықтар жүріп жатыр. Жабық кешендердегі жарыстар туралы айтып беріңізші, біз жеткілікті ме, қай кешенді қандай мақсатта қолданамыз? Мынау арғымақ жаңа жабық кешенін бұл жерде ешқандай жарыс өтпейді, бірақ біз ат қораларын біз пайдаланып жатырмыз. Төрешілердің аттары және бір команданың аты осы арғымақ жабық кешенде осы жерде болады. Басқа спорт түрлеріне келетін болсақ, мына қазақ күресі, өзіміздің мына қырғыздың күресі, одан кейін Татарстанның күресі, күреш олардың бәрі Жақсылық Шүкімбіров атындағы жекпе-жек сарайында өтеді. Өзбектікі де бар ғой? Өзбектікі де бар, ол бірақ Алау мұз сарайында өтеді. Жақсы. Жақсылық Шүкімбіров атындағы жекпе-жек сарайында үш күрес түрі бойынша медальдар жиынтығы сарапқа салынады. Екінші, оның жанындағы Алау мұз спорт сарайы ең көп спорт түрі өтетін жер сол Алау спорт. Ол жерде 6 спорт түрі өтеді. Жаңағы өзің айтқандай Өзбекстанның күреші, өзбек елінің, мынау саха жаңа айттық қой, Якутия елінің масс-рейсинг спорт түрі, одан кейін ұлттық ойын саналатын арқан тартыс, одан кейін мынау біздің өзіміздің ұлттық спортымыз асық және қырғыздардың жаңа ордосы. Осы екі нысан. Екі нысан жарыс қабылданады. Және тоғыз құмалақ пен мангала аварий спорты Думан қонақ үйінің жаңағы конференция залын біз жерде алғанбыз. Ол жерде біз федерация тарапынан көрсеттік, ақылдастық. Ол жердің бірыңғайлысы бүкіл спортшылар сол үш спорт түріне қатысатын спортшылардың бәрі сол Думан үйінің қонақ үйінде жатады да сол жерде жарысын өткізіп ешқандай шаға шықпай өзінің жарыстарын айтады. Осы нысандар жалпы алғанда көшпенділер ойынына қолданылатын, иә? Қолданылатын, иә, нақты қолданылатын осы нысандар. Айтпақшы, біз Астана арена туралы айтпадық. Ол жерде тек қана ашылу салтанаты ма? Ашылу жабылуы да? Жоқ, тек қана ашылу. Тек қана ашылуы және Димаш Құдайбергенов жоспарланып отыр. Әйтеуір бір жақсы осыны пайдаланып бір жөндеп алдық, иә, керек нысандарды. Дұрыс айтасыз. Өте дүниежүзілік көшпенділер ойындарына өтеді дегеннен бастап сол жаңағы Астана аренамызда үлкен бір күрделі жұмыстан өтіп алды ғой. Одан кейін мынау Алау мұз спорт сарайы ол да төбесінен жасыратын несі бар, төбесіне су таматын, ағатын, сондықтан ондай жұмыстардың бәрі өтіп жатыр. Осы жердің өзінде де кеше қаншама жиналыстар отыр. Қазіргі осы соққан әлі өздерінің жаңағы не мерзімі өтпеген екен, қазірден кірісіп дүниежүзілік көшпен біткен екен тағы ашып су өтпейтін өтетін жерлердің бәрін жөндейтін болды. Бірер күннен кейін елордаға қатысушылардың алғашқы легі келе бастайды. Ал әлемдік аламанның өзі жоғарыда айтқандай 8-ші қыркүйекте басталып 13-ші қыркүйекке дейін жалғасады. Аслан Қаженов, Наурызбай Құрманғазы, 24 KZ.